ежелгі адамдардың белгілі бір материалды затқа ерекше қасиетті деп табынуы жауабы фетишизм бұлар алғашқы діни көзқарастар анимизм деген әруақтар мен рухтарға сену қоршаған ортадағы әр нәрсенің жаны немесе рухы бар деп ойлау ежелгі адамдардың желу ғұрпында өлген адам үстіне қызыл минерал бояу себу сенімінің ғылыми атауы анимизм тотемизм тотем арғата деген мағынаны ашқан адамның шығу тегін белгілі бір жануармен өсімдікпен немесе табиғат құбылыстарымен байланыстыру магия табиғаттың дүлей құбылыстарының өздерін сақтау үшін түрлі тылсым әрекеттер жасау мұхаммед хайдар дулатидың жазбасында тоғылық темірдің әбірлер мен бектерді өлім жазасына кесу себебі ислам дінін қабылдамағаны үшін моғолстан хандығының негізін қалаған хан тоғылық темір 1348 жылдан бастап мұхаммед Қайдардың айтуынша моғолстанда тоғылық темірдің билік еткен жылдарында бір күнде ислам дінін қабылдаған адамдар саны 160 алпыс исламды мемлекеттік дін ретінде қабылдаған моғолстан ханы тоғылық темір ежелгі қытай деректеріне қарағанда алғаш рет қытайдан батыстағы елдерге жібек артқан керуендер шықты біздің заманымыздан бұрынғы бірінші ғасыр ортасында басталатын жері қытай жеріндегі хуанхэ өзені аңғарындағы аймақтан басталып шығыс пен батысты байланыстырған құрлықтық сауда жолы жібек сауда жолына олы сөзінің қосылуы шығыс өлкелері мен батыс өлкелерін байланыстырып жатуынан пайда болу тарихы қытай императоры удидің 138 жылы жібек жол арқылы батыс елдеріне жіберген елшілігі 13 жылдан кейін қайтып оралуы негізін қалады біздің заманымыздан бұрынғы екінші ғасыр ортасында жібек жолы халықаралық қатынас жағынан жандана бастады біздің заманымыздан бұрынғы бірінші ғасыр ортасында алғаш рет қытай елінен батыстағы елдерге қарай жібек артқан керуендер жолға шыққан бұған жауап ретінде қытай мен шығыс елдеріне қарай жерорта теңізі жағасындағы таяу және орта шығыс орта азиядағы елдерге әртүрлі тауарлар ағыла бастаған орта азиядан асыл тұқымды жылқылар шығыс елдерінен піл мүйіз тұмсық барыс арыстан саятшыл құруға қажетті құстар сатыла бастаған алтыншы ғасыр жібек бүкіл еуразияға әйгілі болды жібек өндіру византия соғды сияқты елдерде де игеріле бастаған қызметінің тоқтау себебі он жетінші ғасырдан бастап теңіз жолдарының ашылуына байланысты құрлықтық сауда қатынасы әлсірей бастады тарихи маңызы халықаралық сауда дипломатиялық экономикалық қатынастар дамыды қалалардың өркендеуіне жол ашты мәдени рухани өзара байланыс жүрді жібек жолы бойымен діни наным сенімдер тауарлар олардың өндірілуі туралы ақпарат атап айтқанда жібек түрлі түсті шыны қағаз оқ дәрі дайындау тәсілдері таралды жібек жолымен қытайлықтар бүкіл әлемге өздерінің ойлап тапқан жаңалығы қағазды таратты адамдар мен идеялардың еркін қозғалыста болуы аса көрнекті энциклопедияшыл ғалымдар ақындар мен философтар және олардың мектептерінің пайда болуына ықпал етті 1824-1828 жылдары махамбет өтемісұлы тұрған қала орынбор қаласы махамбет өтемісұлы бір 1846 сегіз жүз өмір сүрген қазақтың әйгілі жырауы күйші композиторы отаршылдыққа қарсы исатай тайманов бастаған көтерілісті ұйымдастырушылардың бірі осы көтерілістің жалынды жыршысы ол қазақ хандығының соңғы жырауы деп тануға болады бір мың жылдары махамбет өтемісұлы жәңгір ханның ұлы зұлқарнайның қасында болады ежелгі қытай деректері бойынша шамамен 600 жүз мың адамы және 120 жиырма мыңға дейін жауынгерлері болған ел қаңлы мемлекеті 714 жүз он төртінші жылы Испиджапқа жорық жасаған араб қолбасшысы осман бей, кутейба ибн муслим махмуд ибн газнауи ануш тегін атсыз арсылан хан жауабы кутейба ибн муслим қазақ кср нің алтын және алмаз қорының құрылған жылы 1991 мың жылы есім хан көбінесе ойраттардың шабуылына тойтарыс беруі үшін жорықтарда жүрді сол себепті де ол қасым ханның қасқа жолына көп өзгертулер енгізген бізге келіп жеткен деректер бойынша есім хан ердің құнына жүз жылқы алты түйе кесім белгілеген ол бай кедей жас кәрі қараша сұлтан демей бұл заңды еркек атаулының бәріне бірдей қолданған одан басқа үстеме өнер құны сүйек құны деген болған егер өлген адам бай немесе ақын балгер жырау болса сол өнері үшін үстеме құн алған сол сияқты егер өлген адамның денесі туысқандарына тимей ит құсқа жем болса сүйегі үшін құн төлеген сонымен қатар қалыңдыққа берілер қалың мал мөлшері де белгіленген есім хан жеті атаға толмай некелесу ғұрпына тыйым салған ел аузында есім ханның ескі жолы деген аңыз сақталған қасым ханның заң ережелерін есім хан ел билеуде ұтымды пайдалана білді қазақ шежірелерінде есім ханның қызметіне ерекше жоғары баға беріледі әйгілі бұқар жырау абылай ханға ренжіген кездерінде сенен бұрын жеті ханды жебедім, кешегі еңсегей бойлы ер есімді де білемін деген мәтінде баяндалған есім ханның ескі жолы заң ережелерінің шыққан мерзімін анықтаңыз он жетінші ғасыр бір мың тоғыз жылы ксро мемлекеттік сыйлығын алған сазгер төлебаев Григорий потанинді қазақ халқының болашағы қатты ойландырды ол былай деп жазды егерде біз қазақстанды автономия етуге қол жеткізсек қара өткелді алаштың орталығына айналдырамыз қазақ жастарын оқыту үшін университеттер ашамыз сол кезде қозгөрпеш баян сұлу жырын жазған абай шоқан ахмет міржақып сынды ұлдарды дүниеге әкелген қазақ халқының қандай екенін барша европа білер еді болашақта қазақтар әлемнің басқа халықтары арасынан өз орнын тауып зор құрмет пен беделге ие болады 1915 жылы қазақ зиялылары көрнекті ғалымның 80 жылдық мерейтойын атап өтіп өздерінің жағымды пікірлерін білдірді ардақты қарт келдім бүгін тойыңа өлеңінде міржақып дулатов оны сібірдің ардақты ақсақалы деп атады қазақтың белгілі ақыны лингвист ғалым қоғам қайраткері ахмет байтұрсынов та оған өз өлеңдерін арнады мәтіндегі григорий Патанин сипаттап жазған қара өткел жері орналасқан қазақстанның өңірі астана оқиғалардың хронологиялық ретін анықтаңыз жаңа экономикалық саясатқа көшу қазақстандағы ұжымдастыру әскери коммунизм саясаты қазақстандағы индустрияландыру бұл жерде а нұсқасы дұрыс болады бірінші әскери коммунизм саясаты бұл жергілікті бюджеттерді жоюдан оларды бірінғай мемлекеттік бюджетке қосып бір тұтас қазына құрудан ұсақ және майдагерлік өнеркәсіпті мемлекет меншігіне алудан көрініс берді азамат соғысы барысында азық түлік салғырты енгізілген кез 1919 жылғы қаңтар одан кейін жаңа экономикалық саясат кеңестік биліктің бір жылы наурыз айында ркпб ның оныншы съезінде енгізілген экономикалық саясаты жаңа экономикалық саясат бір мың тоғыз жылғы наурызда азық салғырты алмастырылды азық салығымен жаңа экономикалық саясаттың енгізілуіне байланысты рұқсат етілді жерді жалға беруге және алуға жалдама еңбекті қолдануға ұсақ кәсіпорындардың жеке адамдарға немесе кооперативтерге жалға берілуіне одан кейінгі индустрияландыру қазақстандағы индустрияландыру ісі уақыты жағынан бірінші бесжылдықпен тұстас келді бірінші 5 жылдық бір мың жылдары өнеркәсіптегі және шаруашылықтың басқа салаларындағы өндірістік күштерді ұлғайту және экономиканы көтеру мақсатында бағытталған ірі машина жасау өндірісін құру үдерісі индустрияландыру қазақстандағы индустрияландырудың жағымды жақтары ауыр өнеркәсіп қарқынды өсті жұмысшы табының саны және мамандық дәрежесі өсті жұмысшылар мен шаруалардың жаңа инженерлік техникалық зиялылар тобы қалыптасты басқарушылар аппараты өсті қала халқы өсті қазақстан ірі ауыл шаруашылық өндірісі бар индустриялы республикаға айналды жағымсыз жақтары ауыр өнеркәсіптің дамуы ауыл шаруашылығын күйрету есебінен болды көлік тұрғын үй құрылысы коммуналдық тұрмыстық қызмет артта қалды экономиканың көп салалығы жойылды халық шаруашылығы әміршіл әкімшіл тәсілмен басқарылды жеке меншік жойылды қазақстанның ксро үшін шикізат көзі ретіндегі орнын анықтап берді 1927 жылғы он бесінші ауыл шаруашылығын ұжымдастыру бағыты жарияланды қаңлы елінен алтын күміс асыл заттар хош иісті майлар кілемдер қымбат аң терілері шығады көп елдермен сауда жасасқан едәуір қалаларда болған деп жазылған шығарма жу патшасының тарихы 1993 мың жылы қаңтардың 28 сегізі күні қабылданды тәуелсіз қазақстанның алғашқы конституциясы бұл конституция 1993 мың тоғыз жылы жиырма сегізінші қаңтарда он екінші шақырылған қазақстан жоғарғы кеңесінің тоғызыншы сессиясында қабылданды ол кіріспеден төрт бөлім жиырма тарау және бір баптан тұрады конституция қазақстан мемлекеттік егемендігін алған сәттен бері көптеген құқықтық нормаларды халықтық егемендік мемлекет тәуелсіздігі билікті бөлісу принципі қазақ тілін мемлекеттік деп тану президентті мемлекет басшысы деп тану сот органдарын жоғарғы конституциялық және жоғарғы арбитраждық соттар және басқаларды қамтыды 1993 жылғы конституция негізіне парламенттік республика моделі алынды бұл конституция өзінің екі жылдық миссиясын атқарып болғаннан соң қазіргі қолданыста жүрген конституция 1995 жылы 30 жылы тамызда қабылданды тоғыз бөлім 98 баптан тұрады тәуке ханды ежелгі спартаның ақыл ақылгөйі ликургпен теңеген орыс зерттеушісі алексей левшин бір мың бес жылдары қазақстанда болған кезде ислам дініне сенетін халықтар деп жазған ағылшын көпесі антони араб қолбасшысы кутейба ибн муслимнің жеті жүз жылы соғыссыз алған қаласын анықтаңыз Buxoro qalası